сәлеметсіздер ме төртінші сынып білім алушылары математика сабағына қош келдіңіздер көңіл күйлеріңіз жақсы деп ойлаймын қозғалыс дегеніміз не жалпы қозғалыс ұғымын өмірмен байланыстыратын болсақ біздің айналамыз күнделікті өміріміз қоршаған ортаның бәрі үнемі үздіксіз қозғалыстарға толы кішкентай баладан ересек адамдарға дейін өмір бойы қозғалыста болады адамдармен қоса барлық жан жануарлар құстар жәндіктер тіпті жансыз табиғаттың өздері де үнемі қозғалыста болады яғни өмір дегеніміз ол үздіксіз қозғалыс ал енді біз осы қозғалыс ұғымының мектеп математикасында оның ішінде бастауыш математикасында оқытылуына тоқталсақ қозғалысқа берілген есептер төртінші сыныпта оқытылады яғни төртінші сыныптың оқушысына қозғалыс туралы түсінік қалыптастырып қозғалыс туралы білім беріп және қозғалысқа байланысты есептерді шығарып үйренудің маңызы зор сіздер жылдамдыққа байланысты формуланы меңгеріп түсініп бір біріне қарама қарсы бағытта қозғалысқа берілген есептерді шығарасыздар бір біріне қарама қарсы бағыттағы жылдамдыққа байланысты есептер құрастыруды үйренесіздер мына экранда берілген суреттерге қарап менің сұрақтарыма жауап беріп көріңдер суретте не бейнеленген машиналар қандай әрекет орындауда дұрыс айтасыңдар машиналар бір біріне жақындап келеді машиналардың қозғалыс бағыты туралы не айтуға болады олардың арақашықтығының өзгерісі туралы ше дұрыс айтасыңдар балалар қозғалыс бағыты бір біріне қарама қарсы жылдамдықтары бірдей болғанда бірдей уақыт аралығында жүрген жолдары туралы ше жылдамдықтары әртүрлі болса ше кездескеннен кейін қозғалыстарын әрі қарай жалғастырсақ қандай өзгеріс болады дұрыс айтасыңдар балалар кездескеннен кейін олардың арақашықтығы бір бірінен алыстайды суретке анықтап қара автокөліктер бір біріне жақындап келеді олардың арасындағы бастап қара қашықтық 400 километр неше сағаттан кейін машиналар кездеседі бір біріне қарама қарсы бағытта қозғалған кезде жақындау жылдамдығы жылдамдықтарының қосындысына тең яғни алдымен екі көліктің жақындау жылдамдығын тауып аламыз в 1 қосу в екі тең в жақындау жылдамдығы яғни алпыс қосу қырық тең жүз километр сағатына бұл автокөліктердің бір біріне жақындау жылдамдығы автокөліктің қанша сағаттан кейін кездескенін білу үшін бастапқы арақашықтығын жақындау жылдамдығына бөлу қажет формуласы Т тең s бөлу в жақындау жылдамдығы яғни 400 жүз бөлу жүз тең төрт сағат жауабы автокөліктер төрт сағаттан кейін кездеседі сонымен балалар біз қарама қарсы бағыттағы есептердің формуласымен және шығарылу жолдарымен таныстық енді оқулығымыздағы екі тәсілмен шығаруға болатын есепті орындаймыз осы тәсілдерді қарастырып түсіндіріп көріңдер екі ауылдан велосипедшілер бір біріне қарама қарсы бағытта жүрді біреуінің жылдамдығы 14 км километр сағатына ал екіншісінің жылдамдығы 12 км километр сағатына олар екі сағаттан кейін кездесті екі ауылдың арақа шықтығы қанша километр дұрыс жауаппен салыстырып көріңдер бірінші тәсіл алдымен екі велосипедшінің жылдамдығын жеке жеке уақытқа көбейтіп аламыз содан кейін шыққан мәндерін қосып екі велосипедшінің арақашықтығын табамыз екінші тәсіл біз алдымен екі велосипедшінің жылдамдығын бір біріне қосып аламыз осылайша жақындау жылдамдығын таба аламыз содан соң пайда болған жақындау жылдамдығын уақытқа көбейтеміз шыққан сан екі велосипедшінің арақашықтығы болып есептеледі жарайсыңдар балалар жаңа қозғалыстың түрін яғни кездесу қозғалысы мен оның формуласын қарама қарсы және жақындау жылдамдығының формуласын қалай меңгергендеріңді анықтау үшін өзіндік жұмыс яғни дәптерімізге тапсырмаларды орындаймыз есепті шығаруға мынадай критерийлер берілген амалдар бойынша шешуін жазамын шартын талдай аламын өрнекті жаза аламын шешуін есептеп табамын және жауабын жаза аламын екі қарлығаш бір біріне қарама қарсы ұшып келе жатыр екеуінің жылдамдығы бірдей 23 метр секундына арақашықтығы қашықтығы жүз метр олар неше секундтан кейін кездеседі шығарған есептеріңді дұрыс жауаппен салыстырып көріңдер алдымен жақындау жылдамдығын табамыз яғни 23 қосу 23 тең 46 метр секундына неше уақыттан кейін кездескенін табу үшін арақашықтықты жақындау жылдамдығына бөлеміз яғни 920 бөлу 46 тең 20 секунд Шыққан өрнегіміз мынадай 920 бөлу жақшаның ішінде 23 қосу 23 тең 20 секунд Жауабы 20 секундтан кейін қарлығаштар кезеседі екен Оқушылар ұсынылған нөмір алтыншы есептен үш есепті таңдап дәптерімізге жазып мәндерін тауып көріңіздер тапсырманы орындауға кірісейік жауаптарымыз дайын болса шығарылған есептердің мәндерін экрандағы дұрыс жауаптармен салыстырып көріңдер жарайсыңдар балалар бүгінгі сабағымыз осымен өзінің мәресіне жетіп те қалды сабақты қортындылап өтейік сабақтан не түсіндіңдер не білдіңдер иә yeah, дұрыс айтасыңдар қарама қарсы бағытта қозғаласқа берілген есептерді шығару формулаларымен және шығару жолдарымен таныстық енді балалар білім шыңы стратегиясы арқылы өздеріңізге баға беріп сіздер де әл фараби атамыз сияқты білім шыңына шығыңыздар сабақты меңгергенімізге қарай қай таудың шыңына шығатынымызды табайық оқу тапсырмасы балалар 113-ші беттегі нөмір 3 және нөмір сегізінші есептер қарама қарсы бағыттағы қозғалысқа берілген есептерді шығару осымен балалар біздің сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар